2021 жылдың 5 қарашасы күні Абай атында Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде Сорбонна Қазақстан институты және Total Energies Қазақстанның ұйымдастыруымен университет студенттерінің Total ENP Қазақстан президентімен кездесу өтті. Шараны Абай атында Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің басқарма төрағасы ректор Дархан Билялов өз алғы сөзімен ашты. Сонымен қатар айтулы жиынға Франция Республикасының Қазақстандағы бас консулы Алексей Шахтахтинский, Софи Өтебаев атындағы Атырау мұнай және газ университеті басқарма төрағасы ректор Гүлзада Шакуликова, Total ENP Қазақстан президенті және басқарушы директоры Ахлем Фриганой, Сорбонна Қазақстан институтының директоры Айнур Сабитова және Сорбонна Қазақстан институтының директоры Кристин Бутея қатысып сөз сөйлеп тақырып аясында өз баяндамаларын ұсынды. Шара соңында Абай атында Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің басқарма төрағасы ректор Дархан Билялов университет тарапынан сый-сияпатын көрсетті.